Ассаламу алейкум, эфирде экономика бағдарламасы. Біз қаржының тұрарын емес құрарын және тиыннан теңге жасаудың құралын айтамыз. Алдымен аңдатпа. Халық банктерге сенеді. Мерзімді депозиттердің 3-ден 2-сі 1 жылдан артық уақытқа шылған. Тәтті ғұмарлар қайтер екен. Қазақстанда қант өндірісі күрт кеміді. Отандық автобустарға өз кәсіпкерлерімізден сұраныс аз. Неге? Жағдай қалай және қашан өзгереді? Енді саладағы осы және өзге де елеулі оқиғаларды рет-ретмен баяндайық. Эфирде Бауыржан Бақытбекұлы. Қазақстандықтар ел банктеріне сенеді. 3-тен 2 бөлігі мерзімді депозиттерін 1 жылдан артық уақытқа шыққан. Ranking.kz осындай мәлімет жариялады. Депозиттерге кепілдік беру жүйесіне мүше банктердің мерзімді салымдарының жалпы үлесі биылғы 6 айда 7,13 триллион теңгеге жеткен. Бұл былтырғы жарты жылдың көрсеткішінен 3,5%-ке көп, ал бір жыл бұрынғысынан 5,16%-ке артық. Дейтұрғанмен, депозиттердің ішінде мерзімді салымдардың үлесі бір жылда 87,14%-ден 86%-ке дейін азайған. Бұндай депозиттердің 3-тен 2 бөлігі бір жылдан артық уақытқа шылғандығын жаңа айттық. Олардың жалпы көлемі 5 триллион теңге шамасында. Өсім 3,12%. Ауқымы жағынан бір жылға дейінгі депозиттер 2-нші орында, жалпы көлемі 2 триллион теңге. Бұл өткен жылдың 6 айындағы көрсеткіштен небәрі 0,12%-ке көп. Ал 6 айға дейінгі салымдар 35 миллиард теңгеден асады. Бұл былтырғыдан 59,1%-ке аз. 3 айға дейінгі депозиттер болса 297 миллиард теңгеге жетер жетпес. Бір жылда көлемі 5,6% артқан. Қазақстанда қаңтар мен қыркүйек аралығында 180 мың тонна қант өндірілді. Бұл былтырғыдан 27%-ке аз. Жыл басында қарқын жақсы еді. Қаңтар сәуір айлары аралығында 2017 жылдың сәйкес кезеңінен 82%-ке артық қант өндірілді. Мамырдан бері өндіріс бәсеңдеді. Бұл ақпаратты Energy.com.kz таратты. Тәтті өнімді ең көп өндіретін өңір Жамбыл облысы екен. Бұл аймақта өнім көлемі бір жылда 32,13%-ке азайып, 134,400 тонна болған. Ал Алматы облысының үлесі 23,12% шамасында. Бұл өңірде керісінше өсім бар. Биылғы 3,90-да 41,200 тонна қант өндірілген. Бұл былтырғыдан 5,17%-ке көп. Ел азаматтарының зейнетақы жинақтары 40-йоктың соңына қарай 8 триллион 900 миллиард теңгеге жетіп, 17,19% өсім көрсетті. Бұл туралы Finprom.kz хабарлады. Өткен жылдың осы кезеңінде зейнетақы жинақтарының жалпы көлемі 7,5 триллион теңге болатын. Ол жолы 16%-тік өсім тіркелген. Жалпы соңғы жылдардағы ең жоғарғы өсім 2016 жылы болды. Жинақтың 97,9% міндетті зейнетақы жарналары есебінен құралып отыр, ал міндетті кәсіби зейнетақы жарналарының үлесі 2,1%. Ерікті зейнетақы жарналарының көлемі әлі күнге өте аз. Қазақстандықтардың бұл бағыттағы жинақтары 1,8 миллиард теңге, немесе жалпы соманың 0,2%. Apple-дың бір жылдық табысы 14 миллиард доллардан асып, бұрын соңды болмаған деңгейге жетті. Өткен жылдың 40-йогінен биылғы 40-йогке дейін компания пайдасы 32%-ке артқан. Бұл сарапшылардың оптимистік болжамынан да көп. Қызығы, сөйте тұра корпорация акциялары 4,13%-ке арзандап кеткен. Бір жылдағы жалпы кіріс көлемі шамамен 63 миллиард доллар. Бұл былтырғыдан 20%-ке артық. Керек десеңіз, Apple құрылғалы тіркелген ең жоғарғы көрсеткіш. Алдағы алғашқы қаржы 90-да компания басшылығы кірісті одан әрі ұлғайтамыз деп отыр. Алдын ала есептер бойынша ол 93 миллиард долларға жетуі мүмкін. Жаңа жыл қарсаңында компания өнімдеріне сұраныс артатыны түсінікті. Қазірдің өзінде алманың белгісі бар 46 миллион 900 мың iPhone өз иесін тапқан. Бұл сарапшылардың болжамынан сәл аздау. FactSet компаниясының мамандары бұл көрсеткіш шамамен 47 миллион 500 мыңнан асады деп жорамалдаған.
Енді бүгінгінің басты тақырыбына тоқталамыз. Өзгенікін таңсық көреме әйтеуір біздің кәсіпкерлер өз өнімімізге үйремес. Әңгіме отандық автобустар жайлы. Қазақстандағы автопарктер әбден ескірген, білесіз, тасымалдаушы компаниялар қайғыдарынша оны қазір жаңартуға тырысып жатыр. Бірақ қоғамдық көліктің жаңасын көбіне көп шетелден әкеледі. Бұған не себеп? Жағдайды оңалту үшін мемлекет қандай қадамға бармақ? Сараптап көрейік. Қазір Қазақстандағы автопарктердің 80% ескірген. Оны жаңарту кезек күттірмейтін мәселе. Бірақ тозған техниканы бірден алмастыруға қаржығат. Осын ескерген үкімет кешенді бағдарлама әзірледі. Соған сай, отандық тасымалдаушы мекемелер өзімізде шығарған автобустарды қол жетімді несиеге ала алады. Биыл мемлекет бұл мақсатқа 10 миллиард теңге бөлді. Келер жылы 30 миллиард теңге аудармақ. Одан кейінгі жылдары 35 миллиардтан. Нәтижесінде 2025 жылға дейін кәсіпкерлер қала ішіндегі, қалааралық және халықаралық маршруттарға қажет 16 мың автобус сатып ала алады. Министрлік автобус парктерін жаңарту және еліміздегі автобус өндірісін қатар дамытуға көп көңіл бөліп отыр. Қазынадан бөлінген қаражат револьверлік тәртіп бойынша игеріліп жатыр. Яғни қарызды толықтай немесе белгілі бір бөлігін қайтарған соң несие алушы ол қаражатты қайта пайдалана алады. Бұл бағдарлама отандық тасымалдаушылар үшін өте тиімді. Жылдық сыйақы мөлшерлемесі 7%. Қарыз 7 жылға дейін беріледі. Алғашқы жарна көлемі лизингтің 15% ұмай. Қазір ел ішінде автобус шығаратын 4 кәсіпорын жұмыс істеп тұр. Олар Шығыс Қазақстан мен Қостанай облысында және Алматы қаласында орналасқан. Бұл зауыттарда шығарылатын техника кедендік одақ регламенттеріне және Еуро 5 стандартына сай. Құрастырылатын қоғамдық көліктің түрлері де көп, бензинмен, газбен жүретіні тіпті электробустар да бар. Ал отандық үлес көлемі 30%. Тіпті кей кәсіпорындарда 20%-ке дейін жетеді. Көлік бөлшектерін шығару мәселесі өте өзекті. Қазіргі уақытта ел кәсіпорындары бөлшек шығарумен айналыспайды. Барлығы импорттық өнім. Автобус шығарудағы отандық үлес 35-40%. Жылдан жылға бұл көрсеткішті арттыруға жұмыс істеп келеміз. Жоспар жақын жылдары 50%-ке жеткізу. Біздің үлес негізінен құрастыру, көлік шанағын бояу және оны дәнекерлеу. Шетелдік өнім үлесі 70% болған соң бағада бәсекелесу біздің кәсіпорындар үшін қиынға соғады. Бөлшектерді көбінесе Қытайдан аламыз. Дешевле. Сарапшылар келтірген санайғаққа сүйенсек, Қазақстанда автобус өндірісі артып келеді. Айталық 2015 жылы ел ішінде 300 техника шығарылса, 2016 жылы 360, ал өткен жылы бұл көрсеткіш 650-ге жеткен. Биыл да осы деңгейден азаймайды деген үміт бар. Қазақстандық кәсіпорындардың қуаты жылына 1200 автобус шығаруға жетеді. Әзірге олар жарым-жартылай жұмыс істеп тұр. Ал сатылым бойынша сәл-пәл өсім бар. Көбінесе мемлекет тапсырыс бойынша мемлекеттік органдар сатып алады. Ал автопарктер тарапынан сұраныс жоқтың қасы. Осы тұста саннан тағы бір мәлімет келтірейік. Өткен жылы қазақстандық мекемелер сатып алған автобустардың 3/2-сі импорттық екен. Биылда сырт елдің саудасы қызды, өз үйесін тапқан қазақстандық көліктің үлесі небәрі 14% шамасында. Басты түйткіл баға. Біздің автобустар барлық халықаралық стандарттарға сай. Барлығы ГЛОНАСС жүйесімен жабдықталған. Көліктің ішіне де сыртына да бейне бақылау қондырғылары орнатылған. Пандусты көтеретін қондырғысы бар. Бұл мүмкіндігі шектеулі жандар үшін өте ыңғайлы. Сосын барлық смартфондарға арналған StarBus деген қосымша бар. Оны телефонға жүктеп, сіз күткен автобустың қай жерде келе жатқанын бақылай аласыз. Бұл әсіресе қысты күні өте пайдалы қосымша. Отандық автобустардың бағасы жабдықталу деңгейіне қарай 15 миллионнан 50 миллион теңгеге дейін. Біздің көліктер сапалы, бірақ бағасы сәл қымбат болған соң ішкі нарықта импорттық техникалар қаптап жүр. Бірақ ел кәсіпкерлері бейқам отырған жоқ, көрші елдердің нарығына шыға бастады. Мәселен, өткен жылы Ресейге Қазақстанда жасалған 20 автобус сатылды. Қазір Ауғанстан мен Тәжікстаннан сұраныс бар. Келіссөз жүріп жатыр. Әрине, басты мақсат әуелі өз нарығымызды бағындыру. Жоғарыда кешенді бағдарлама қабылданып, отандық автобустар қол жетімді несиемен беріліп жатқандығын айттық. Бәлкім осы қадам саланың дамуын жаңа деңгейге шығарар. Эфирде экономика бағдарламасы болды. Біз қаржының тұрарын емес құрарын және тиыннан теңге жасаудың құралын айтамыз. Көріскенше.